Жусан арнайы гуманитарлық операциясы. Қаншама бейкүнә балалар мен қорқыныштан әлдебірі сезімге бой алдырып, алданып, елден жырақ кеткен аналардың өмірін соғыс өртінен арашалап қалды. Бұл ауқымды әрі күрделі операцияны іске асыру барлық тәуекелдерді есепке ала отырып, кезең-кезеңімен ел мүддесінде жүргізілді. Қайтарылған азаматтар оңалту орталықтарында бір ай көлемінде болып, өз тұрғылықты мекенжайларына оралды. Ұлттық қауіпсіздік органдары Даиш халықаралық террористік ұйымы құрамында соғысқа қатысқан ер азаматтарды қамауға алып, оларға қатысты тергеу амалдарын жүргізді. Тергеу барысында діни лақабаты Дауд, оңтүстік Қазақстан облысы тумасы Бекмұрзаевтың Сирияда қарулы жихад жасауға барған қазақстандықтарды топтастырып, біріккен қазақ жамағаты ұйымын құрып, әмірлік еткендігі анықталады. Лаңкестік іс-қимылдарға қатысы бар 14 адамға қатысты біріккен қылмыстық істі тергеуді аяқтаған ұлттық қауіпсіздік органдары істі сот қарауына берді. Қайтарылған адамдардың ішінде 10 ер адам мен 5 әйел Қазақстанда тыйым салынған Даиш халықаралық террористік ұйымының әрекетіне қатысу фактісі бойынша әртүрлі мерзімдерге бас бостандығынан айырылды. Тергеу нұсқасы бойынша Сирияда Даиштің бір жасағында болған тағы да 14 азаматқа қатысты қылмыстық істі тергеу аяқталды. Оларға террористік әрекетке қатысты, әрекетке тартты және терроризмді насихаттады. Сондай-ақ өзге де ауыр қылмыстар жасады деген айып тағылды. Қылмыстық іс материалдары Нұр-Сұлтан қаласының мамандандырылған ауданаралық қылмыстық істер бойынша сотына берілді. Қылмыстық іс материалдарына сәйкес бұл азаматтардың бір бөлігі қарулы жихадқа қатысу мақсатында бастапқыда Ауғанстан аумағында болып, Пәкістан мемлекетінің әскери күштеріне қарсы ұйымдастырылған террористік әрекеттерге қатысып, кейіннен Сириядағы Даиш халықаралық террористік ұйымы құрамына қосылған. Ал қалғандары түрлі себептерді негізге алып жасырын келген. Онда олар муәскер аталатын соғыс тактикасының арнайы машықтарын үйреніп, террористік іс-қимылдарға қатысып қана қоймай, ғаламтор арқылы өзін мұсылман санайтын адамдарды Алла жолында бірігіп, Шам елінде күресуге, қарулы жихад жасауға шақырып, терроризмді насихаттауға бағытталған заңға қайшы әрекеттерді қасақана жүзеге асырып келген. Бұл әрекет бейбітшілікке, адамзат қауіпсіздігіне, қоғамдық қауіпсіздікке және қоғамдық тәртіпке, халық денсаулығы мен имандылыққа қарсы ауыр және аса ауыр санаттағы қылмыстық құқық бұзушылық болып табылады. Сирия Араб Республикасының аумағына барғаннан кейін, жаңағы халифат орнайды, тек қана шариғат заңымен өмір сүретін елде, жаңағы мұсылмандар ғана тұратын елде өмір сүреміз деп, сондай жаңағы жатағының жетегін еріп барғандықтан, ол жерде, яғни ең басында Дауд жамағаты деген террористік тобын құрған Түркістан облысының тумасы Бекмұрзаев, Талғат Қалмұрзаев, оларының көбісін діни лақабатпен бір-бірін атаған діни лақабаты Дауд. Сол Дауд жамағаты деп оңтүстік Қазақстан облысының азаматтарын біріктіріп, жамағат құрып, Сирия аумағына шығарып отырған. Қазақстаннан барған барлық азаматтар, күдіктілердің барлығын өз пайдасына жұмсау үшін, яғни ИГИЛ халықаралық ұйымының жоғары тұрған әмірлерінің алдында өзінің абыройын, беделін, қаншалықты маңыздылығын көтеру мақсатында жаңағы ұйымдастырушылық қабілетінің арқасында Бекмұрзаев барлық қазақтарды біріккен қазақ жамағаты деген жамағатқа айландырып, үлкен жамағатқа, оны ИГИЛ халықаралық террористік ұйымының құрамдас бөлігі ретінде көрсетіп, жоғары тұрған басшылар әмір деп атайды олардың өз тілдерімен. Солай белгілі бір Сирия аумағында Шаддат деген қаланы алып, сол қалада бекініс орнатуға, аталған террористік ұйымның жаулап алған жерлерін одан ары сайын ұлғайтуға деген секілді, яғни террористік ұйымның мүддесіне сәйкес барлық бұйрықтарды, нұсқауларды орындап отырған. Аталған күдіктілердің барлығы сол біріккен қазақ жамағаты, неліктен біріккен қазақ жамағатымен Қазақстаннан барған барлық азаматтарды бір жамағатқа біріктіріп, осылай біріккен қазақ жамағаты деп атап, сол біріккен қазақ жамағатының құрамында жаңа айтып өткен террористік дайындық мақсаттағы қылмыстарды жасауға дағдыландыратын, машықтандыратын дайындықтардан өтіп, қарулы қақтығыстарға қатысып, жаулап алынған жерлерде қарулы күзет орнатып сынды әртүрлі террористік іс-әрекеттерге қатысып отырған. Мен
жаңағыдай ниеттендім Сирияға баруды. Мен барған бетте ол жерде қазақ жамааты болды, Дауыт деген. Ол кезде 3 қазақ жамааты болды. Бірінші жамағат ол батыстықтардың жамағаты, Абусара. Абусара өзі бөлек, Дауыт өзі бөлек. Ол Дауыт оңтүстіктің жамағаты. Және де Жезқазған жамағаты болды. Абдыразақ деген жас жігіт сол жердің әмірі болды. Орталық Қазақстаннан, және батыс Қазақстаннан, және оңтүстік Қазақстаннан 3 жамағат болды. Мен жаңағындай барған бетте қай жамағатқа кірерімді білген жоқпын жаңағындай. Бас кезінде ИГИЛ ол жерде болған жоқ. Бас кезінде Джабхат аль-Нусра болды бәрі. Содан мен бір жігіттің жаңағы ықпалымен барып Дауытпен таныстым. Дауыт жаңағындай өзіне байлау үшін жаңағындай өзінің үйінде жаңағындай бөлме берді, жағдайым жасап берді. Содан кейін маған айтады, өзің ойлан, 3 жамағат бар, қайсына кіресің? Яғни өзің таңда. Содан мен бір аптадан кейін сол Дауыт жамағатының жаңағындай құрамына кіретін болдым. Кірдік. Кіргеннен кейін рибатқа шығып жүрдік. Жаңағындай. Босаған жаңағы территорияны қорғау үшін. Сосын өзара Джабха бөлінді екіге. Біреу ИГИЛ болды, біреу Джабха болды. Джабха болып қала берді, Джабхат аль-Нусра болды. Өзара болған жаңағындай келіспеушілік ИГИЛ жаңағындай кіммен басқарылды? Абу Бакр аль-Бағдадимен. Ал Джабхат аль-Нусра Джаулянимен басқарылды, Шейх Джауляни деген. Өзара келіспеушілік болды, бөліп шықты екеуі. Дауыт ИГИЛдің құрамынан енді. Сосын одан кейін Абусарада жаңағы батыстық жамағат тоже ИГИЛдің құрамынан енді. Жезқазғанкіде ИГИЛдің құрамынан кешті. Мен Дауытпен автоматически жаңағындай ИГИЛдің құрамына кештім. 2012 жылы Бекмырзаев Сирия аумағына біріккен Араб әмірліктері арқылы астыртын шығу жолын белгілеп, террористік топқа мүшелікке енген басқа да адамдарға Қазақстан аумағынан шетелге шығуға нұсқау берген. Сол арада Дубай қаласына саудамен айналысу үшін тұрақтаған қарулы жихад көзқарасын қолдаушы Камаловты тауып, оны өз қатарларына қосылуға азғырып көндіреді. Қазақ жігіттер сол жерде жасайтын бірге. 7-8 Түркияға бардық, Түркиядан Сирияға кірдік. Военный подготовка өттік. Басында сол соғыстың 2013 жылы сол барған кезінде, Москвадан шыққан кезінде адамдар көп, сол жерде жамағаттар бар, басқа да әртүрлі атпенен жамағаттар болды. Оппозиционерлер болды. Одан кейін Мухажири Шам деген жамағат болды. Джабхат аль-Нусра деген жамағат болды. Барған кезінде Джабхат аль-Нусра деген жамағатқа кірдік. Кейіннен Дәуле Исламия Ирак ва Шам деген жамағатқа айналды. Бөлінді екіге. Енді басшыларының арасында келіспеушілік болды, сонымен бөлінді. Сол кезде мақсат бұйрық орындау әмірлерінің, басшылардың бұйрығы болды, сондай соғысында келген, сондай. Біздің әміріміз ол кезде Дауыт деген болатын, қазақ жігіт. Ал жоғары ең үлкен әмір ол Абу Бакр Бағдади. Әмірге итағат қылу деп та, мысалға президент болатын болса, президентке бағыну қандай немен андай не қылса да, басқарса да мемлекет. Халиф болатын болса, мысалы халиф, ең Абу Бакр Бағдади халиф болатын болса, одан кейін министерство бар, мысалға. Министерстволар бар да, өзінің министрлеріне, қалай. Диван, мысалға, диван Байтулмал, диван Ақарат, диван Хадамат, диван Джунт, ондай сөйтіп бөлінеді. Әр түрлі өзінің салалары бар. Диван Джунт деген ол әскери министрлікті, оборона сияқты. Соғысатын жаңағыдай
нелерге қарайды. Диванқада жаңағыдай соттарға сот несі бар, кодей деген, безопасность бар. Барлығының өзінің әмірлері бар, службалар. Барлық жерде өздерінің адамдары бар, барлық жерде өздерінің нелері бар. Финансистері бар. Үлкен бір әскери құрылым болды. Иә. Өз елінің бейбіт өмірін сарп етіп, Шам елінде соғыстан жұмақ іздеген қаншама отбасы ойран болды. Олардың артында қаңырап бос қалған үй, аңыраған ата-ана, өкініштен өзегі өртенген туыс бауырлар қалды. Солардың бірі Мәуленовтердің жанұясы еді. 5 сентябрь қыркүйекте мамам туған күн еді. Звондасам, мамам жылап звондаватыр. Сөйлесіп жатыр да, осындай анда жоқ, 29 күн шығып кеткен, қайда кеткен білмейміз. Соны телефонына звондаймын, телефон отключен. Сонымен 17 октябрьде шықты ғой бұлар связға. Қазір 1 сағат болды біз. Бұл жақты кім біледі, араб мемлекетін былай қадағалап көрмеген соң қай жері қандай екен. Сол кезде біз мұджахид болдық, Алланың әскеріне қосылдық. Жаңағы Алеппо деген қалаға өттік, қазір 1 сағат болды. Кейін мен айттым, соншалықты не болды? Екеуміз бір-бірімізге жалғыз едік. Қалай мені тастап кеттің? Сол кезде бірге тумақ бар, бірге жүрмек жоқ бауырым. Мәуленовтер отбасы Түркістан облысы Қазығұрт ауданының тумалары, ұлттары қазақ. Дарын Мұбаровтың уағыздарын тыңдаған. Өзінің үйінде жаңағыдай радикалды көзқарастағы видеороликтерді көрсеткен. Қазір интернетте, ғаламторда Zello деген не болған, Zello деген приложение болған. Сол приложенияның ішінде Шам Today деген қоғамдастық болған, WhatsApp группа сияқты болады дейміз ғой. Солардың ішінде қоғамдастықтың ішіне ол кіргендағыны сол жерге мүшелік етіп, сол жердегі админдардан, сол жердегі жаңағыдай қатысушы тұлғалардан Сирияға баратын жол іздеген. Сол кезде арасында бір Абу Зейд Аль-Азери деген Азербайжан Баку қаласының тумасы Мараттың личкасына дейміз ғой, жеке парақшасына байланысқа шығып, сендерді Сирияға жеткізуге мен жол көрсете аламын деп, өзінің қолынан келетін жәрдемін беруге дайын екенін жеткізген. 31 тамыз күні 2015 жылы Шымкент Анталия бағытымен Турцияға қарай ұшып кетеді. Азан сағат 6-6-ларда жетілерде біз Стамбулға ұштық, Анталияға ұштық. Анталиядан Бүкіл отбасыңызбен шықтық? Бүкіл 8 отбасымен шықтық, бәріміз шықтық. Сосын Анталияға ұштық, Анталияда қондық. Бұл жақта бір 4 сағат болдық Анталияда. Сосын не oldu? Стамбулға ұштық қайттан самолетпен. Сол кезде бізде Абу Надира мен Абу Осман деген біреу Ақтаудың азаматы, біреу Ақтөбе оралды. Сол күтіп алып, Түркияда 1,5 ай жүрдік, біз Сирияға өттік. 2 күннен бәріміз алып неге кеттік. Раққа дейін қала кеттік, Раққаға кеттік. Сосын Раққада 1 айдай жаттық. Сол Мақада қазақтар, Дагестан, Өзбек, үлкен ұлттар болды, араб. Бізге муасқы деген, мысалы, сияқтың шариғатпен қалай өмір сүргенін бізге үйрететін. Тек қана біз мұсылманбыз, сырттан бәрі кәпірлер, біз үшін кім, мысалы, үш негіз бар ғой, мысалы, ақида, мысалы, өзің Раббыңды білмесең, Аллахыңды білмесең, ол сен мұсылман емессің дейді. Ар жақта өлген адамды, мысалы, мұсайреттен сирийский әскерлер өлген адам жағады, көнбейді. Мысалы, дұшпанның, мысалы, Даиштің дұшпаны, мысалы, менің өзім туған бір атам болды. Ютубта көрдім, Ютубта жағып атқан несі бар. Өліп қалған, сол қайтыс болды, сол 2016 жылы. Сол кезде мен бір атамды жағып жібердім. Неден қайтыс болды? Оқ тиді. Амалия соғыс уақытының жері қайтыс болды. Ол соғысқа қатысушы еді? Иә, соғысқа қатысушы еді. Ол сіздерден бұрын сонда кеткен бе еді? Жоқ, бірге бәріміз кеткенбіз.
бәрін бірге кеткенбіз сол кезде. Әкеңіз қайда? Әкем өліп кетті 2017 жылы Раққада қайтып кетті. Ол да сол соғыста қайтты ма? Жоқ, ол Рибат тұратын кезде сол кезде қайтыс болды. Нақтырақ айтсаңыз, Рибат. қандай жағдайда? Мысалы, біздің әкем өзі жарығы бар. Шишқайда деген бар, ескерсіз, ол нәрсе, дугма деген. Машинаны қояды, машина қойған кезде артында бомбалар тұрады, кнопканы басшы жарылады. Әкем соған жазып қойған. Дугма шахет дейді ғой, соны әкем Рибатқа барды, Рибат деген пост, мысалы, пост ұстап тұру. Сол кезде барған кезде сағат, білмей сағат 3-терде, түс уақытта 3-терде ракета бомба келіп үйді ұрады. Подзалын әкем сөйлеп өліп кетеді. Оны мен Рибат тұрған кезде маған рациядан айтады. Сен әкең кетіп қалды, өліп кетті. Маған қатты тиді әкем уже. Ағамнан әкемнен. Дүрбелең ауыртпашылық соғыс өз еліңе келсе, онда шығып қару ұстап жауға қарсы шығуға болады. Бірақ қай-қайдағы бір неге барып соғысып жатқандарын, мына жақта анамды өлтіріп кеттіңдер, жүрегі ауру болып жатыр, жүректен операция түсті, әкем кетіп қалды. Әкем мінезі андай еді, біздің тұйық мінез еді. Қабылдайды, бірдестен кетіп қалды. Ол кісі де кеткеннен кейін жаңағыдай сөз болған, кесін қара шаңыраққа еге болсын деп келдік. Әйтеуір тіршілік болды. Сонымен бір күні ағам хабарласты. Осындай інім кетіп қалды деп, Нұрдәулет жаңа 93-тегі. Қалай болдым? Сонда сенде бір андай болмады ма десем, уже как-то сияқтың нәрсесіне провокать еткен ба. Енді ол Алланың әскері болып күресті ғой, соғыста кетті деп отыр. Нұрдәулет жатыр екен, көкірегіне оқ тиген. Содан білдік. Күйеуіңіз үлкен балаңыздың қайтыс болғанын қалай қабылдады? Сол үшін келді ғой деді баламды, күйеуім. Өзінің ниетіне қарап Аллах берді ғой деді. Мен де ойлана бастадым, сонда қалай деймін бе, мысалы, адам баласы өзі ойланады ғой, мысалы, перзентің қалай бұл, мысалы, сондай жағдайға душар болып тұр. Өте қиын ғой деп. Сонымен бір күн маған екеуміз сөйлесіп жүрдік, енді жалғыз бауырым болған соң көп сөйлестік. Сырын айтады, мен де айтамын. Көбінесе оған жаңағы немді айтамын да, жаңағы не дейді, ренжісімді айтамын. Потому что неге сен үйттің, жалғыз тастап кеттің. Мысалы, өмірде бауырдан айырылған жаман ғой, мысалы. Тастап кеттім, мен бір өзім қалдым ғой. Келген соң біраз осы жерде тіршілік жасадық әйтеуір. Жұрттарда қарады, көзқарастар басқа болды. Мені көріп бір аң-таң болды. Мүсіркеп те қарады. Жанашырлықпен де көз қырлағын салды. Бірақ не дейді? Уақыт емші емдейді ол бәрін. Уақыт емдеді. Бірақ бір Алланың жақсы нәрсесі, Құдайдың маған берген нәрсесі, мен ондай бір андай жолға неғып кеткен жоқпын да, дұрыс жолдан таймадым да. Ол жаңағыдай күйініш, өкініш, жаңағыдай бір не дейді, біреулер бар ғой, жаңағы слабый нервный, өзін өзі тасташып жіберіп. Сөйтіп жүргенде бір күні Алматыда еді, как раз келіншегім екеуміз Алматыдан келе жатып, бауырым хабарласты, кетіп қалды деп, әкем қайтыс болды деп. Сол кезде қатты өкіндім да. Мысалы, не өлгенін көре алмасаң, не басқа болмасаң, әшейін хабар еп тұр. Ол мысалы, кәдімгі кинода көресің ғой, сол сияқты. Өте өкінішті болды. Соғыс аймағына отбасын алып кеткен Марат Мәуленов қарулы қақтығыстарға қатысу барысында көз жұмған. Оның кәмелетке толған балалары Даиш халықаралық террористік ұйымы қатарында жоғалтқан өмірінен аласын айтып, жазаларын өтеуде. Мен өкінем барған.
бармағанда әкем ағам бәріміз бірге бар екен. Біз өз білмедік, егер білгенімде ғой әкемдердің бәрі кетпес едім шыны керек. Өкінем барғаныма сонша қиыншылықтар. Бізге шыны керек олай айтқан жоқ. Ойға бара салысымен бәрімізді заставить етіп соғыстыруға. Әкем үлкен кісі еді, өз жеңестері, соның өзін заставить етіп соғыстыруға. 14 жасар інімді ақша бермей үшін соғысу керек, үшін соғыспасаң сен самый ең жаман адам боласың, ол жақта соғыспасаң. Үшін бәрі саған жаман қарайды, соғысуың керек, сондай. Тек соғыс темасы еді, соғысасың, өлесің. Кейін өлу обычный нәрсе болып қалды. Бәрі маған ондай обычный емес, потому что өзіңнің отбасының адам дейді. Ал бірақ танитын адамдарың күнде өле береді. Өкінем әкемдердің жоқтықтарына. Сондай қиыншылық көрдім. Барлығымыз өміріміз құртылды. Екінің әке-шешесі қалды. Мен отырмын, тағдырым түрмеде деп отырмын. Әпшем түрмеде отыр, оны табуы жоқ. Нені күйеуге тиіп бала шағалы болады уақытта. Мысалы, ағам отыр, ағам да түрмеде отыр. Ағам қайтыс болып кетті, мысалы, оның ұрпақтары қалған жоқ. Оның бәрі өкінішті ол нәрсе барлығы. Сол нәрсе болмағанда ойлайсың, сол нәрсе ағам сол бармағанда қазір үйде сол әке-шешеміз тірі барлығымыз сол жүретін мезгілде жатып ойланамыз сол ұйықтағанда. Мамама да қиын болды да, мысалы қарап тұрсаң, анау ұрпақсыз кетті. Бір ағамыз, ортамыздағы Марат екеуміздің арамыздағы әйтеуір Қазақстан президентіміз рахмет, осынша рақымшылық жасап, елге әкелгеніне сонша адамдарды, мысалы, қанша мемлекеттер отказ жасады оларды, мысалы, алмаймыз. Кетті ме, кетті. Тағдырларын өздері тәлкекке салған бұл адамдарды елге неліктен қайтарды? Соғыс машықтарын үйренген адамдар біздің елге қауіп төндірмейді ма деген қоғамда туындаған наразылық заңды нәрсе. Бірақ оларды мемлекетке қайтарудағы басты мақсат бірінші кезекте ел мүддесі мен қауіпсіздік үшін жасалған іс-шара екендігі ешкімнің күмәнін тудырмауы тиіс. Бұл қауіпсіздік тұрғысынан жасалынған операция, әскери күштердің тіпті қатысуын талап етілген операция, бірақ мақсаты ерекшелік оның гуманитарлық өлшемінде. Сол үшін де шетелде, халықаралық деңгейде Қазақстанның бұл әрекетін жоғары деңгейде бағалайды. Қазақстан осында жақсы үлгі көрсетті. Себебі қазір Сириядағы жағдай күрт өзгерді. Ол жерде сол аймақтарда, сол әйелдер мен балалар қайтарылған аймақта қазір әскери іс-қимылдар жүріп жатыр. Егер де Қазақстан соны табанды түрде тездетіп жүзеге асырмағанда, қазір бұл әйелдер мен балалардың жағдайы қандай жағдайда болатыны белгісіз. Ең алдымен қоғам тарапынан, азаматтық қоғам тарапынан бұл бағытта мемлекеттің жүргізіп жатқан жұмысымен толық түсіністік болу керек, қолдау болу керек. Біздің қанша нәрсені осынша мемлекетке әкелген соң, келген соңда барып сөйлескенде де айттым. Келіңдер елге, елдесіңдер енді, ары қарай не мысалы. Мейлі, жазаларыңды өтейсіңдер. Қылмыс бар жерде жаза бар. Өтейсіңдер, шығасыңдар. Бірақ не дейді? Қазақта жақсы сөз бар ғой. Анадан адам болып туыласың, аюың болып өз қолыңда деп. Сол сияқты адам болып келген соң, адам болып кеңдер, адамгершіліктен аттамаңдар. Өмір ары қарай жалғасады. Азан кеш болады. Бірақ өкініш сол да, бәрібір кетті. Бірақ зато балдар келді, ұрпағы келді. Балдарымызға. Бірақ айтарым, ешқашан бұндай нәрсеге сеніп, біреудің ана жаққа кетіп жатыр десе, кетудің қажеті жоқ қой. Ел осы, жер осы, елге қызметіңді жаса, абыройыңмен қызмет ет, көтеріл, өс, жемісіңді же, бала шағаңды бақ. Басқа еш нәрсе жоқ қой.